Ormanda bir koyan ömür sürüpti. Ала жаздай сайраңдап, тоғайдағы жеміс жидектерді теріп жеген. Ол қыз түсте қарны ашып, ауылға арпа ұрлауға барады екен. Бір күні ол ауыл шетіндегі тұратын шаруаның үйіне ұрлыққа келеді. Қорасына кірсе, қаптаған қоян. Ол мақтана бастайды. Сендер үйде тұрсаңдар қайтейін? Мен сендерден бәрібір мұқтамын. Менің мұртым мұртақ. Сендердікінде емес, ал табаным мен түстерімші. Сендердікі салыстыруға да келмейді. Мен ешкімнен қорқпаймын. Үй қояндары мақтаншақ қоянның қылығын қарға тәтелеріне айтып береді. Ол бөспе қоянды жазаламақ болып, іздеп тауып алады. Таңғой қоян шошып кетеді. Қарға тәте, түспеші, мен енді мақтанып елдің мазасын алмайтын боламын. Солай де, босқа мақтанба, елден ерекшелігіңді бос сөзбен емес, ісіңмен көрсет, дейді қарға. Арадан біраз күн өткен соң, бірде қараса әлгі қарғаны иттер талап жатыр екен. Жаны ашып кеткен қоян құтқармақ болады. Иттердің назарын өзіне аударып, тұра жүгіреді. Қарғаны тастай салған иттер қоянды қуа жөнеледі. Ол қашып құтылады. Қоянның ерлігіне риза болған қарға оған келіп. Рахмет саған, сен мақтаншақ емес екенсің, мақтауға тұратын ер екенсің. Деп оған риза болады.